келдіңіздер. Біздің кезекті сабағымыз рационал теңдеулер деп аталады. Рационал теңдеулер дегенде бүтін және бөлшек түріндегі теңдеулер екенін біз жақсы білеміз. Бұл жерде бөлшектің қасиеттерін пайдалануға тиістіміз. Оның ішінде ең маңызды бөлшектің қасиеті бөлшектің нөлге тең болу шарты. Бізге бөлшектің нөлге тең болу шартын жаза кетейік. Бөлшек нөлге тең болу үшін бөлшектің алымы нөлге тең болу керек те, бөлшектің бөлімі нөлге тең болмау керек. Мұндай жүйе арқылы бұл есеп шешілуі тиісті. Енді бірінші есепке кетейік. Бірінші есепті біз түрлендіреміз. Ең әуелі әрбір бөлшектің бөліміндегі өрнектерді жеке-жеке түрлендіріп алғанымыз дұрыс. Мұнда бірінші бөлшектің бөлімінде 3 плюс 4 бөлінген 2 минус 5x деген өрнек тұр. Бұны ортақ бөлімге келтірейік. 2 минус 5x-ден мұнда 3-ке толықташ көбейтуші ретінде 2 минус 5x-ті беруге тиістіміз. Оны көбейтіп жазсақ 6 минус 15x плюс 4. Немесе бұл өрнектің мәні 10 минус 15x асында 2 минус 5x болады. Енді екінші бөлшектің бөлімін осылай түрлендіріп алайық. Бұл жерде 2 плюс 7x бөлінген 2x плюс 1 бөлімде 2x плюс 1 болады. Бұнда толықташ көбейткіші 2x плюс 1-ден бер, үстіне көбейтіп жазамыз. 4x плюс 2 плюс 7x дегеніміз 11x плюс 2 бөлінген 2x плюс 1-ден болады деген сөз. Енді біз бірді бөлшекке бөлу деген сөз, сол бөлшектің алымы мен бөлімін ауыстырып жазу деп түсіну керек. Сонда бірінші бөлшек бірді біз мына бөлшекке бөлуіміз керек. Ол үшін осы бөлшектің бөлімін алымына, алымын бөліміне келтіріп жазуға тиістіміз. Немесе 2 минус 2 минус 5x 2 минус 5x үстінде астында 10 минус 15x плюс үстінде 2x плюс 1 астында 11x плюс 2 тең 1 деген теңдеу келеді екенбіз. Бұл жерде бізге жалпы ескеретін жағдай алдыңғы есептерден бастап теңдіктердің бөлшектің бөлімдері нөлге тең емес болу керек. Әрбір бөлшектің бөлімі. Мұнда мәселен бірнеше теңсіздіктер жазуға тура келеді. Мына бөлшектің бөлімі нөлге тең болмау керек мәселен. Ол үшін 2 минус 5x тең емес нөл болу керек. Сол сияқты мына бөлшектің бөлімі нөлге тең емес болу керек. Ол үшін 2x плюс 1 нөлге тең емес болу керек. Енді жалпы жаңағы бөлшектің бөлімдерін түрлендірген кезде бөлімдерін түрлендірген кезде
шығып келген мына бөлшектер қайтадан ол өзі бірдің бір алымды бөлшектің бөлімі ретінде тұрғандықтан бұдар тағы да жеке жеке нөлге тең болмай тұру керек. Олар нөлге тең болмас үшін бөлшектің алымындағы 10 минус 15 x нөлге теңіз болу керек. Сол сияқты 11 x плюс 2 тағы да нөлге теңіз болу керек. Бұл теңсіздіктердің шешімі біздің есептің анықталу образы болады. Әрі қарай теңдеуді шешуге көшейік. Жерде ортақ бөлімге келтіреміз. Теңдіктің оң жағын нөлге айналдырамыз. Олай болса, біздің есебіміз 2 минус 5 x көбейтілген. Мынаған толықтауыш көбейтуші ретінде біз 11 x плюс 2-ні береміз. Мынаған толықтауыш көбейтуші ретінде 10 минус 15 x-ті береміз. Керісінше мынаған 11 x плюс 2 көбейту 10 минус 15 x-тен беріледі. Олай болса, көбейтілген 11 x плюс 2 плюс 2 x плюс 1 көбейтілген 10 минус 15 x. Және келесі жағына қарай шығарып жазайық. Сонда 11 x плюс 2 көбейтілген 10 минус 15 x. Бөлшектің алымында, ал бөлімінде 10 минус 15 x көбейту 11 x плюс 2 тең 0. Енді біз жаңағы бөлшектің бөлім 0-ға тең болмайды деген шартты мұнда толық жазғандықтан енді алымы 0-ға тең болатын жағдайда есепті қарастыра беруімізге болады. Ол үшін бөлшектің алымын көбейтіп ықшамдап жазайық бізде. Бірінші екі екімшіліктің көбейтіндісін жазсақ бұл жерде 55 x квадрат плюс 22 x минус 12 x ол плюс 12 x болады. 12 x плюс 4 плюс 4. Екіншіден минус 30 x квадрат 30 x квадрат шығады. 2 x пен минус 15 x көбейтіледі. Мен жерде минус 15 x плюс 20 x ол плюс 5 x деген сөз. Плюс 5 x 1 мен 10 көбейтіледі, плюс 10 болады. Минус ары қарай жалғастырайық. Жерде минус 11 x пен 15 x-ті көбейтеміз. 15 15 165 минус минус плюс болып кетеді, плюс 165 x квадрат болады екен. Тағы да 112 минус 32 82 минус 80 x болады. Минус 80 x болады. Және минус 20 тең 0 деген теңдікке келеді екенбіз. Енді бұны ықшамдап квадрат теңдеу түріне келтірейік. Минус 55 x квадрат минус 85 x квадрат ал плюс 165 x квадрат. Ол дегеніміз плюс 80 x квадрат болады деген сөз. Плюс 12 x плюс 5 x плюс 17 x минус 80 x минус 60
3x алпыс үш икс плюс төрт плюс он минус жиырма плюс он төрт минус жиырма дегеніміз минус алты тең ноль деген квадрат теңдеуді шешсек бұл теңдеудің шешімін таба аламыз. Квадрат теңдеудің шешімі дискриминантын табамыз. Бұл жерде бізге 63-тің квадратын есептеу керек болады екен. 63-тің квадраты минус 24 минус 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 болып кетеді. 4 еселенген 6 мен 80-нің көбейтіндісі 24 көбейту 80. 24 көбейту 80. Дискерменен тауып, оғысан шығады, 2 төрі бар, x1, x2-ні табамыз. x1 және x2-ні табамыз. Оларды және мына шарттыра қойып көреміз. Мына шарттарды қанағаттандырған шешім, теңдеудің шешім болады. Арғарайға механикалық сәрекеттерді көрермендерге қалдырайық. Екінші есеп. Берілген теңдеу. Теңдеуде біз көріп отырмыз. Ортақ. Мынау. X квадрат плюс X минус 5 бөлінген X. Ал мына жерде X бөлінген. X квадрат плюс X минус 5. Екеуі бір-біріне кері өрнектер. Сондықтан біз осыны пайдаланып, мынандай жаңа айнымал енгізейік. Ол үшін жаңағы x квадрат плюс x минус 5 бөлінген x-ті біз y-де болайық. Мынау y болады деген сөз. Олай болса мынауымыз 1 бөлінген y болады. Немесе біздің теңдеуіміз y минус 3 бөлінген y плюс 4 тең 0 деген теңдеуге келеді. Бұдан y 0-ға тең болмау керек. Бөлшектің анықталуын жазып қояйық. y 0-ға тең болмаса, онда теңдіктің екі жағын біз ортақ бөлімге келтіреміз, немесе бөлімнен құтылуға да мүмкіншілік туады. Y 0-ға тең емес деген шарт қойғандықтан біз y-ге теңдіктің екі жағын тура көбейтіп бөлімнен құтылайық. Сонда y квадрат минус 3 плюс 4 y тең 0 деген теңдеуге келеміз. Бізде бұнымен қатар y 0-ға тең емес деген шарт алынуға тиісті. Бұл жерде y квадрат плюс 4 y минус 3 тең 0 деген теңдеу. Дискриминант табамыз. Дискриминант тең 16 қосу 12 28 болады екен. Квадрат минус y плюс 4 тең 0. Y 0-ға тең емес. Y 28. Енді біз y 1-ін табамыз. Y 1 2 тең минус 4 плюс минус турасында 28 бөлінген 2 болады. Бұнар қарай минус 4 плюс минус 2 турасында
жеті бөлінген екі түрінде жазамыз. Немесе минус екі плюс минус турасында жеті деген теңдікке келеді екенбіз. Енді жерде y бір тең минус екі плюс турасында жеті, y екі тең минус екі минус турасында жеті деген нәтижеге жеттік біз. Енді бұны апарып y-тің орнына қоямыз. Сонда бізде x квадрат плюс x минус 5 бөлінген 2 тең минус 2 плюс турасында 7 деген теңдеу келеміз. Бұдан біз x 0-ға теңіміз деген шарт қояйық. Екі жағын x-ке көбейтіп 0-ға тең болмау керек бөлшектің бөлімде тұрғандықтан, сондықтан 0-ға теңіміз санға теңдіктің екі жағын көбейтуімізге болады. Көбейтсек, жазамыз. X квадрат плюс x минус 5 тең минус 2 плюс турасында 7 көбейтілген x деген теңдеуді. Енді бұны теңдіктің келесі жағына шығарып, квадрат теңдеу түріне келтіреміз. X квадрат плюс 2 плюс 3 болып келеді. Плюс 3 минус турасында 7 2 минус 5 тең 0 деген иррационал коэффициентті квадрат теңдеу келеді екенбіз. Мына дискриминант табайық. Дискриминант тең 3 минус турасында 7-нің квадраты плюс 20 болады. Бұл дегеніміз тең 9 турасында 7-нің квадраты 7, 9-ға 7 16, 16-ға 20-ні қосамыз 36 минус 3 пен турасында 7-ге кесілген көбейтіндісі 6 турасында 7 болады екен. Енді x бір x екін тапсақ, x бір екі тең минус v болу керек, оны турасында 7 азайту 3 деп жазып жүрейік. Плюс минус турасында 36 азайту 6 турасында 7 бөлінген 2 деген иррационал түрге көз жеткіземіз. Ары қарай бұны ықшамдауға ықшамдап шығарып отыра кетеді. Турасынан көбейткіш шықпайтындықтан осы түрде қалдырады екенбіз. Бұл бүтін рационал теңдеу берілген көпмүшелік түрінде келтіруге болады. Бұл жерде біз x минус 1, x минус 2, x минус 3, x минус 4 деген көбейткіштерді екіктен топтауымыз керек. Екіктен топтаған кезде бос мүшелердің қосындысы тең болатын деп топтасақ, ары қарай шешуге қолайлы болады. Жерде мәселен, мұнда x минус 1, мұнда минус 4 қосынды минус 5 болып жатыр. Сол сияқты, мұнда минус 2 мен минус 3-тің қосындысы 5 болатынын ескере отырып, екіктен топтаймыз. Немесе былай аламыз деген сөз. X минус 1 мен x минус 4-ті көбейтеміз. Ол кезде шығады x квадрат минус 5x плюс 4 шығады. Көбейту. Екеуін көбейтеміз. Ол жерде x квадрат минус 5x плюс 6 шығады. Тең
15. Жерде біз x квадрат минус 5x плюс 4-ті тең y деп жаңа айнымен енгізейік. Олай болса, y көбейтілген, мынау y плюс 2 болады. Y плюс 2 тең 15. Немесе бұл y квадрат минус 2 плюс 2 y минус 15 тең 0 деген квадрат теңдеу келеді. Квадрат теңдеудің дискриминантын табайық. 4 плюс минус 15 минус 4-тен көбейтіледі 60 тең 64. Одан y 1 2 тең минус 2 плюс минус 8 турасында 64 ол 8-ге тең бөлінген 2 тең y 1 3-ке тең y 2 минус 5-ке тең екен. Не көз жеткіземіз. Одан y 1-тің орнына қоямыз. Сонда x квадрат минус 5x бұл а деп қояйық. Плюс 4 тең 3 деген тең деп аламыз. Бұлымыз x квадрат минус 5x плюс 1 тең 0 деген квадрат тең деп алады. Квадрат тең деудің дискриминантын табайық. 25 азайту 4 тең 21. Түбір x1 2 тең 5 плюс минус турасында 21 бөлінген 2 болады. Бұл жағдайды қарастырамыз. Ол y-тің орнына минус 5-ті береміз. X квадрат минус 5x плюс 4 тең минус 5. Немесе x квадрат минус 5x плюс 9 тең 0 болады. Бұдан дискриминант табамыз. Дискриминант тең 25 азайту 4, 9, 36 тең минус 11. Дискриминант 0-дан кіші. Жерде түбір жоқ. Сонда жауап екі шешім, x1 тең 5 плюс турасында 25 емес, 21. 21 бөлінген 2, x2 тең 5 минус турасында 21 бөлінген 2 деген екі шешім табылып жатыр. Төртінші есеп. Тағы да квадрат теңдеуге келтіруге болатын теңдеу беріліп отырмыз. Ары қарай бұны былай түрлендірейік. Сол жағындағы өрнекті сол қалпында аламыз. 2x квадрат плюс x минус 2-нің квадраты. Оң жағындағы сол жағына қарай шығарайық. Минус 8x квадрат плюс 4x плюс 9 тең 0 түріне келтіреміз. Жай бұл жерде бізден 8x квадрат плюс 4x-тен 4 жақшаны сыртына шығарсақ, онда мұндағы 2x квадрат плюс 2 шығатыны көрініп тұр. Біз олай болса ары қарай былай жазамыз. 3 көбейтілген 2x квадрат плюс 2 минус 2-нің квадраты минус 8 көбейтілген 4
минус 4 жақшаны сыртына шығарып жүреміз. Жақшаның ішінде 2x квадрат. Бұл минус 4. Минус 4x болу керек. Келесі жағында біліп, мына жағын шыққанда минус 4x болады. Сонда мына жерде минус 4 жақшаны сыртына шығарғанда плюс x болады. Плюс 9 тең 0. Енді біз 2x квадрат плюс x деген өрнекті y деп жазайық. Онда біздің теңдеуіміз 3 көбейтілген y минус 2-нің квадраты азайту 4 y плюс 9 тең 0 түріне келеді. Ары қарай шамдасақ 3 y квадрат минус 4 y плюс 4 минус 4 y плюс 9 тең 0 болады. Жақшы ашып көбейтейік. 3 y квадрат минус 12 y плюс 12 минус 4 y плюс 9 тең 0 болады. Тағы да шамдаймыз. 3 y квадрат минус 12 y минус 4 y минус 16 y 12 мен 9-ды біріктіреміз. Плюс 21 тең 0 түріне келеді. Дискерінен табамыз. 16-ның квадраты 256. Азайтылған 12 көбейтілген 21. 21 көбейту 12 дегеніз 42. 21 252. 252-ні азайтамыз, тең 4 болады екен. Олай болса, y1 2 тең 16 плюс минус 4 астында 4 дегеніміз ол 2 бөлінген 3 көбейту 2 6. Бұдан тең біріншіде 3 шығады. y 2 14 6-дан 14 3-тен 7 шығады екен. Енді бұны апарып қайтадан y-тің орнына қоямыз. Сонда а жағдайда y-тің орнына үшті қоямыз. 2x квадрат плюс 2x-тен 3 болады. Бұл дегеніміз 2x квадрат плюс 2x минус 3-тен 0 деген квадрат теңдеу шешеміз деген сөз. Квадрат теңдеудің дискриминанты тең 1 қосылған 24 тең 25. Жерде 2x 1 2 минус 1 плюс минус 5 бөлінген 4 болады. x 1 тең 1, x 2 тең минус 2-ден 3 деген екі шешім шығады екен. Енді бір жағдайды қарастырып көрейік. Бір жағдайда 2x квадрат плюс x тең 3-ден 7. Бұл дегеніміз 3-ке теңдіктің екі жағын көбейтіп жібереміз бөлімін ауытылу үшін. 6 x квадрат плюс
3 200 плюс минус 7 тең 0 деген квадрат тең деп алады. Дискриминант тап көреміз. Дискриминант тең 3-тің квадраты 9 қосу 6 7 42 42-ні 4-ке көбейтеміз 168 6 7 42 168 қосу 168 тең 177 деген сан шығады екен. Әп жүрді 2, 3, 4 дейік, 3-ші 4-ші шешімдер. Одар тең болады. Минус 3, плюс, минус турасында 177 бөлінген 12. Деген 4 шешім шығады екен. 2 рационал, 2 рационал шешім. 5-ші есеп. 5-ші есептегі 2 бөлшек тең болу керек. Бөлшектің бөлімдері тең. Бөлімдері тең бөлшек тең болу үшін оның алымдары тең болу керек. Және бөлшектің анықталу құбылысы ретінде бөлшектің бөліміндегі x квадрат плюс 7x минус 30 0-ға тең болмау керек. Сонда біздің теңдеуіміз мынада жүйеге келеді деген сөз. X квадрат минус 3x тең 5x квадрат минус 2 минус 42 тең болу керек те. X квадрат плюс 7x минус 30 0-ға тең емес болу керек. Бірінші теңдеуді шығарайық. Оның теңдіктің оң жағындағын сол жағына қарай шығардық деп есептесек. 4 x квадрат плюс 2 x минус 42 тең 0 болу керек. 2-ге бөліп тастасақ 2 x квадрат плюс 2 x минус 21 тең 0 болады. Дискриминантын табайық. Тең 1 қосу 42 дүз 68 тең дүз 69 бұл 13-тің квадраты. Сонда x 1 2 тең минус 1 плюс минус 4 астында 169 13-ке тең бөлінген 2, 2, 4. Одан тең x1 3-ке тең минус 1 плюс 13, 12, 12, 4 көрсем 3-ке тең. x2 тең болады. Минус 2-ден 7. Минус 2-ден 7 болады. Бұлар енді теңсіздікті қанағаттандыра ма жоқ па деген тексеріп көруге болады. X-тің орнына 3-ті қойып көрсек 9 қосу 21 7 азайту 30 тең емес 0-ға болу керек. Жерде 0 тең емес 0 теңсіздікті қанағаттандыра ма жатыр. Сондықтан x-тен 3 деген шешім бола алмайды. X-тен 3 деген шешім бола алмайды. А енді минус 7-тен 2-ні қойып көрген жағдайда ол шешім болатын түсінікті. Өйткені минус 7-тен 2-ні квадраты ол 2-тен 7-ні квадраты болады. Плюс минус қойған кезде бұл минус 49 бөлінген 2 ол дегеніз минус 24 оннан 5, минус 54 оннан 5, 0-ға тең емес екен түсінікті. Екеуі тең болмайды. Сондықтан есептің шешімі x-тен минус 2-ден
жеті деген бір ғана шешім шығады. Осымен кезекті сабағымызды аяқтаймыз.